енді еліміздегі эпидахуалға тоқталсақ қазір он облыс және нұрсұлтан алматы шымкент қалалары қауіпті қызыл деңгейде қалып тұр шығыс қазақстан мен жамбыл облыстары сары тек түркістан облысы ғана жасыл өткен тәулікте 4880 адам коронавирус ұқтырды. вирустық белгілері бар пневмония 46 адамнан анықталды бір күнде коронавирус пен пневмониядан 114 науқас қайтыс болды Үндетке қарсы вакцинаның бірінші компонентін алғандар саны 6 миллион 709 мыңнан асты